Мұнайгаз саласына машықтанып жатқан студенттердің өндірістік тәжірибеден өтуіне ақы төленеді. Жастар жылы аясында мұндай игі бастаманы Қазтрансойл акционерлік қоғамы ел бойынша қолғалып отыр. Қазір өңірде аталған жобаға 26 жас қатысып, теориялық білімдерін іс жүзінде байқап көруде. Бұл талаптанғанға таптырмас мүмкіндік. Тақырыпты арна тілшісі Назерке Тоқжан тарқатады. Оқуын ойдағыдай тәмәмдәп, іргелі өндіріс орнында тәжірибеден өтуге жолдам алғандардың бірі Уәлихан Маратұлы. Болашақ мұнай газысының маманы таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін мұндағы қызметкерлермен иықтіресе еңбек етеді. Талапты жас тәлімгердің әр сөзін мұқият тыңдап, жадына тоқып алуға тырысады. Өйткені осы бір ай ішінде алған білімі болашақта жақсы маман атануға септесерін біледі. Алғаш келгеннен бастап спец киімдермен қамтамасыз етіп, инструктаждардың бәрін жүргізді. Тәлімгерлермен біз оқытуды өткіздік. Енді өндіріске кірісіп кеттік. Кітаптан суреттерді басқаша көруіміз мүмкін, ал осында келгенде шынайы көріп, қолмен ұстап жатырмын. Енді біз осы практикадан білім алып қана қоймай, бізге осы шәкіртақы төленеді. Уәлихан мен қоса тағы 25 студент жаз айларында кәсіби қарымын жетілдіріп, саланың қыр-сырына қанығады. Бір ерекшелігі тәжірибеден өткен үшін университет студенттері 100-120, ал колледжден келгендер 70-80 мың көлемінде шәкіртақы алады. Бұдан бөлек жол жатын орны мен ас-ауқат қарастырылған. Жалпы 1970 жылдан бері жұмыс істеп тұрған үлкен шаған мұнай айдау стансасының өзінде 100-ге тарта жұмысшы бар. Бұл Қазақстанның мұнайының ең соңғы стансасы. Осы стансадан ары қарай бүгін біздің мұнайымыз Ресей Республикасына өтеді. Қазір енді бұларда қазір жақсы ішінен жақсы сүйін тұр болса, орындар босайды. Мысалға, біреулер зейнеткерге кетеді, біреулер тағы басқа сонда орындар босаған кезде, біз орында әрқашында бірінші өшірт жастарды алуға тұрсамыз. Неге десең, олардың бүгінге деген, олардың білімі, бүгінгі заманның талабына сай. Компания әлеумет алдындағы жауапкершілігін жете түсінеді. Оның үстіне жастар жылы болғандықтан осындай игі бастаманы қолға алған. Аймақта елдің қозғаушы күшінің жан-жақты дамуына жағдай жасауға тиісті көңіл бөлінуде, дейді жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталық мамандары. Жұмысқа орналасуға, шетелде білім алуға, одан басқа өздерінің кәсіптерін ашуға жаңа бітірген студенттерімізге ауылға тарту мақсатында дипломмен ауылға. Және де жаз айында бос уақыттарын тиімді өткізу үшін жастар құрылыс жасағы және жасыл ел жасағы құрылып, онда адамдар жинап жатырмыз. 5 жылға есептелген іргелі жобаға қатысуға өңірде бір колледж бен бір жоғарғы оқу орны арасында келісімшарт жасалған. Ал ел бойынша осы мерзім ішінде барлығы 433 жас бастаманың шарапатын көреді деп күтілуде. Назерке Тоғжан, Рүстем Ишанов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.